Қасым Жомарт Тоқаев Саха Республикасының басшысы Айсен Николаевты қабылдады. Екі ел арасындағы сауда саттық көлемі айтарлықтай артып келеді. Қазақстан сауда қатынасын одан әрі тереңдетуге мүдделі. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Саха Республикасының тамыры терең, тарихи және мәдени-гуманитарлық қарым-қатынастар байланыстыратынын атап өтіп, ынтымақтастықты кеңейтуге ерекше назар аударатынын айтты. Айсен Николаев Саха елі Қазақстан компаниялары мен өнеркәсіп өнімдері, минералды ресурстар және зергерлік бұйымдар салаларында сауда саттық жасауға дайын екенін жеткізді.